Короче, шештік. Ал? Анау ненің артында. Махабектің артында түс қалды. Қойсайшы. Ұмытып кетпейсің ба? Түс қалады. Ұмытып кетем. Міне. Үңгір болды ғой мына жақ. Үңгір болды. Коробкасы. Раздатка екен, да? Раздаткасын апарып тастапсың ғой. Мотор. Pro деген. ZMZ Pro. Раздатка. Раздатка 40 кило екен. Мен әжептәуір ауыр мынау. Мотор. Зілдей. Коробканы айтпақ қойын. Зілдей. Жоқ, қайсын саламыз да, бастаймыз да? Тройник? Моторымды полный новыйдан салып отырмын. Ескісі мотор. Жаңа моторым полный новыйдан салып отырмын. Поршень, мушин, коленвал, кольца, склады, статус. Патриотный запчастар. Глушитель 25 дейді. Моторлар. Мотор 1,5 миллион дейді. Мен мотор мынау 1,5 миллион тұрады екен. Короче, термостат оригинал. Ракета дейді нам. Натяжитель цепи. Оригинал дейді. Мынау газельдікі келеткен маған. Комплект успокоитель цепи. Мынау коллектор. Прокладка свечной. Плита мотордікі, ну. Каратыш. Короче,
Профессиональный серий дейді. Өлім отыратын цебі. Техпаспорты 2019-да шыққан дейді. Комплектісі. Коробканы сақ қойдық. Коробка, раздатка. И моторын астын сақ қойдық. Енді төбесін жинасам, новый болып тұр бәрі. Бәрін сақ қойдым. Төбесін жинау керек енді. 40, внимание, дейді. Все. Мотор бәрі новый, как часы работают. Плита мотор, уже считай, как часы работают. Компрессия 11-де 5 бәрі. Законно. Сейчас буду проводить обкатку. О, идеал степный мотор. Но есть мотор. Есть поршень, нужен полный есть мотор. Достар, Аллаға шүкір, осылай моторды жинап шыққам толықтай. Енді анау көлігін жүріп тұрған кезде қастарыңыздан достарыңыз кетпейді ғой. Көлік жүрмей қалған кезде таппайсыз, өзіңіз жинайсыз деген сияқты ғой бәрін. Тиктоктарда сондай видеолар жүреді, оның бәрі рас, достар. Даже үйдегілер досын қойыршы, даже үйдегілер өзің туған әйелің несі бала шағаң өзі машина бұзылып қалса қадірін білмейді ғой. Неғып жүрмейді, неғып битпейді деп дөрекі қылып тұрады. Атақ не деген үлкен проблема ғой.